Ақтөбеде вагонда тұратын 24 отбасы шенеуніктердің шығарған шешіміне наразы. Олар апатты деп танылған баспаналарына деп ұсынылған өтемақымен келіспейді. Әкімдік 24 жанұяның әрқайсына үй алу үшін тек 1 миллион теңгеден астам қаражат ұсыныпты. Тұрғындар мұндай ақшаға үйді босатпаймыз деп бекініп отыр. Ал шенеуніктер бөлмелердің құнын өздері емес, арнайы мамандар есептеп бергенін, бұдан басқа әр тұрғынның баспасына пәтер алып беретін мүмкіндіктерін жоқ екенін ескертті. Мына қаңылтырмен қапталған барагүй осыдан 50 жыл бұрын геологтарға уақытша тұрағы ретінде салынған. Кейін бұл вагондар ақтөбеліктерге баспана ретінде беріліпті. Жылдар бойы жаңа қонысқа көшуді армандаған тұрғындар билік мәселеге араласқанда қатты қуанғандарын айтады. Бірақ сол қуаныштары бүгін су сепкендей басылыпты. Мына қырғын семьяға тұратындай жилье беру керек біздерге, тұратындай етіп. Ал олай болмады ма, үстіне ақшаны қосу керек. 1 350 000-ге қайда далада қалады ғой мына қырғын семьяның бәрі, 26 семьяның бәрі. Біз деген мына үйдің орнына үй салып береді тас үй деп. Этажный үй салады бізге деген неше отбасы бар, сонан отбасыға есептеп тас үй салып береді деп ойлап едік. Енді адамға 1 300 000 деген ол ақша ма? Ол позор болды деген. Алайда шенеуніктер тұрғындарға екі ұсыныс жасағандарын айтады. Егер өтемақыға келіспеген жағдайда сатып алу құқығынсыз жалдамалы тұрғын үй беріледі дейді. Бірақ ол үйлердің қашан салынып бітетінін өздері де білмейді. Біздерден ақша қосылмайды. Осы екі не жолы я жаңағы қаржысын алады бағаланған болмаса жаңағы жалдамалы үйге соған неге кезекке тұрып рәсімдеп барлығын соған кейін жалдамалы үй қарастырылатын болады. Осылайша әкімдіктегілер тұрғындарға басқа ұсыныс жасалмайды дейді. Өйткені әкімдіктің тұрғындардың әрқайсына үй алып беруге шамасы да қаражаты да жоқ екен. Махаббат Нұржанқызы, Жанар Қожанова, Жомарт Құдайбергенов, Информбюро, Ақтөбе облысы. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан сараптамалар мен журналистік зерттеулер, түрлі репортаждар. Мұның барлығы Информбюроның YouTube-тағы парақшасында. Тек сіздер үшін қызықты ақпараттар мен ең маңызды оқиғалар. Информбюроның YouTube-тағы парақшасына жазылыңыздар, пікір білдіріңіздер, лайк басыңыздар. Информбюро, ақиқатын айтайық.